Жыл басынан бері Шымкент қаласы бойынша көлікті бақылау инспекциясы тарапынан 5822 мемлекеттік қызмет көрсетілген. Оның 1886-ы заңға қайшы келгендіктен кері қайтарылған. Мемлекеттік қызмет көрсетуде туындайтын мәселелерді талқылап, себеп салдарын анықтау үшін сала мамандары бас қосты. Инспекцияға автомобиль көлігі саласына 7, теміржол көлігіне 3, су көлігіне 9 қызмет түрі бекітілген. Осы салалар бойынша бастартылған қызметтің басым бөлігі автомобиль көлігі бағыты. Мәселен, халықаралық автомобиль тасымалдауға куәлік пен рұқсат карточкасын беруге 1407 қызмет көрсетіліп, оның 161-нен бастартылған. Ол негізінен осы үшеуінен, негізінен международный карточка бар, спецрешение бар, и ИВР осы үшеуінен басымынан негізінен үлкен болады. Сонда жағдайлар. Апалата түсірмейді бұл бірімен айтып тұрған дұрыс, квитанциям жібермейді. Үшіншіден, басындам жаңағы бланкілер болмаған жағдайда келген кезде бланк болмаңызды біз бер алмаймыз ол. Автоматист, автомат атқаз береді. Ол, кем болы, оның бәрі бізде электронды түрде жүреді. Мемлекеттік қызмет көрсету ісінің негізгі бөлігі халыққа қызмет көрсету орталықтарының еншісінде. Инспекция тарапынан бастартылған қызмет осы орталықтан жолданған. Жиынға арнайы келген тиісті сала басшысы олқылықтардың басты себебін атап өтті. Мемлекеттік қызмет қатаң бақылауда екендігін жеткізді. Көліктік бақылау инспекциясының ішінде ЕГОВ бұрышын ашуға керек жағдайда өзін өзінің сектор қызметіне біз арнайы мамандар бөлуге. Сонымен қатар үнемі дөңгелек үстел отыруға, қатысуға, мәжілістерге біз әрдайым ашықпыз. Сонымен қатар мен айта кетерім, қазір уақытта Шымкент қаласы бойынша 7 халыққа қызмет көрсету орталықтарында, өзін өзі қызмет көрсету орталықтарындағы мамандар толық оқыту жұмыстарын атқарылды. Мәмілелі жиынның басты мақсаты қызмет көрсету кезінде кездесетін олқылықтарды жою, сонымен қатар қызмет көрсететін тараптар арасында өз ара байланысты нығайту. Жиынды қорытындылаған инспекция басшысы сала мамандарын алдағы уақытта ымырамен жұмыс істеуге шақырды. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.